Атырау қаласы маңындағы Ракуша елді мекенінде қатты дауылдан мектептің 952 шаршы метр шатыры ұшып кетті. Абырой болғанда апатты жағдайдан халық дін аман. Оқиға оқушыларда сабақ аяқталған кезде болған. 360 оқушы білім алып келген мектеп 1968 жылы салынған. Шатыры 2003 жылы қайта жаңғыртылған екен. Дауыл бір сәтте шатырды жұлып мектептің қабырғасына жапсырған. Оқиға орнына қалалық білім бөлімі мен төтенше жағдайлар қызметі мамандары келіп тексеру жүргізді. Дауылдан келген шығын әзір есептелу үстінде. Абырой болғанда сол уақытта ешқандай емтихан да жоқ. Немесе мынау бір республикалық сайысқа қатынасатын біздің балаларымыз бар еді. Сонда күн ыстығына байланысты бір кешке шақырған болатынбыз. Айтты, ол балаларда болған жоқ. Немесе қызметкерлер қазір жұмыс істеп отырған біреуде мынандай апатты жағдайдың айналасында болмағанына өте бір қуанышты риза болып тұрмын.